жетінші есеп дегенде С тобының, яғни бұндай есептер олимпиада тапсырмасын орындауға дайындыққа өте жақсы есептер. Біздің есептің шарты бойынша мы сынның көмегімен екі желілі байланыс жүйесін, яғни екі желілі байланыс жүйесін орнатпақшы. Сынның орамының жалпы массасы 1,5 кг екен. Ол сынды тығыздап қарындашының өн бойына 15 орам орағанда оның ұзындығы 1 сантиметр болды дейді. Осы желінің ұзындығы қандай дейді. Енді олай болатын болса қарастырайықшы, мынандай орам жасаған орам тығыздап отырып бір-біріне ол мынандай бір өзекшеге оралған, қарындаш өзекшеге оралған. Енді мына жердегі біздегі орамның ұзындығы мынадан мынаған дейін L болып тұр да, ол L. Ал мына орамның саны ол M болып тұр. Енді біз үшеуден қатарлап тізіп алсақ білеміз, үшеуін диаметр тауып алуға болады. Ол үшеуден бірден саған айтып тұр диаметр тауып ал деп. L бөлінген M мен. Бұл дұрыс болды. Енді бірден массаның формуласына көшейік. Тығыздық тең ол масса көбейтілу, масса бөлінген көлем деген сөз, иә. Енді осы жерден біз мына нәрсені қарастырып алайық. Масса бар, тығыздық бар, көлем жоқ. Енді көлем дегеніміз ол S көбейтілген L деген сөз. S көбейтілген L. Біз енді мына жердегі L бойынша біз шатысып кетпес үшін L штрихті қойып қалдық, иә. Енді қарайық. Біздің мақсатымыз үш жүздегі мына L штрихті табу ғой. Осыны тапсақ болғаны. Енді олай болатын болса, біз бірден осы жерде формуланы ары қарай түрлендіріп алайық. Яғни масса бөлінген бізде S аудан. Аудан дегеніміз немене ол бізде? Пи R квадрат, яғни оның бір орамы бізде мынандай шеңберді біліп тұрғандықтан пи R квадрат болады. Не болмаса пи D квадрат бөлінген 4 деуімізге де болады, иә бұлар. Соныменен балдар, біз мына ауданды мынандай формуламен түрлендіріп алдық. Міне. Осыны апарып бірден өшіріп қояйықшы, иә? Сонда қараңдар. Пи де квадрат астында қалады. Бірден түрлендіріп жасап отырайық, иә? Математикалық жай бөлшектің заңдылығын білуіміз керек. 4 түзуге шығып кетеді. Бөлінген L штрих болып тұр. Бөлінген L штрих. Енді балдар, дәл осы жерден ары қарай, ары қарай. Тағы да түрлендіріп жасап алайық. 4-ден массамыз тұра берсін. Яғни біз олимпиада есептерін шығарған кезде бірден мән беріп шешіп кетуді ойламауымыз керек. Біз белгісіз біткенше соңына дейін формуланы түрлендіруіміз керек. Енді қараңдар балалар. Бізде не тұр енді? Бізде диаметр жоқ болып тұр да. Енді осы диаметрді мен мынамен өрнектеп алуым керек болып тұр. Сол үшін балалар, менде мемзеге түсіндіріп жазып кетейін. D квадраттың орнына мен қойғалып тұрмын. L бөлінген L-дің квадраты бөлінген N-дің квадраты деп. D квадраттың орнына осыны квадраттап қойғалтырмын. Осы нәрсені ауыстыруын қарап алайық. Енді қараңдар. Бұл жерде n квадрат тағы үстіге шығып кетеді. N квадрат тағы үстіге шығып кетеді. Ал бөлімі астында не қалды? P L квадрат көбейтілген L штрих. Міне. Біз енді осы формуладан, міне мынандай формула шықты ғой, біз енді соң формуланы жазайықшы. R тең болады. R тең болады. 4 m n квадрат бөлінген P L квадрат. Яғни L штрих біз іздеп жүрген L штрих. Мен оны мынандай қызыл түсіне жазғанмын, мына біздің іздеп жүрген шамамыз. Енді осы L штрихті табу үшін не істейміз балдар? Тең қайсылар қайда кетеді деген. Мынаған қарама қарсы жатқан және жанында жүргендер астына кетіп қалады. Яғни оған қарама қарсы жатқан R P L квадрат астына кетеді. Үстінде не қалады? 4 M N квадрат қалады. Міне, біз формуланы соңына дейін түрлендіріп болдық деген осы болады. Себебі мынаша ешқандай қазір белгісіз шама жоқ, бәрін орнына қоя саламыз. Қараңдар. 4 көбейтілген массамыз қанша килограмм? 1,5 килограмм. Көбейтілген n-іміз біз орам санымыз мына жерде 15 орам деп көрдің бе? 15-ті қоямыз мына жерге. Так, бөлінген ромыз 8900 массаның тығыздығы. Көбейтілген p-іміз 3,14. Көбейтілген L-дің квадраты 1 сантиметр, 1 сантиметр деген оның минус 2 дәрежесі, оның квадраттасы минус 4 дәрежесі, бірден квадратты білесің еш. Бұл өте оңай ғой. Тең ары қарай енді математикалық есептеу қалды, иә. Енді үстін көбейтіп алайық, сосын астын көбейтіп алайық, бірінен бірін бөлейік. 4 көбейтілген 1,5. Бізде беру жерді ұмытып кетіпіз, иә. 15-тің квадратын ұмытып кетіпіз. Көбейтеміз 15-тің квадраты 225 тең болады 1350 мың жер. 1350 болды. Ары қарай астын есептейік. 8900 көбейтеміз 3,14-ке. Одан кейін минус 4 дәрежеге менде 27946 шықты. Минус 4 дәрежені солға қарай 4 орын жылжыта салам. Мен бірден дәрежені жоғалтып, сан күйінде жасадым. 2,10-нан 7946 балдар. Тең. Үш жерде мына жерде L штрихымыз тең. Соңғы жауабымыз қалай болады екен? Көрейік. 1350-ді бөлемін.
2,10-дан 7946-ға. 483 шықтым дейді балалар. 483 метр шықты. Бұл балалар біздегі бағанағы екі желі деді ғой. Екі желіндікі мынау. Бір желі мынау болатын болса, екі желі мынау. Ал бір желіндікін табу үшін мынаны нешеге бөлем? 2-ге бөлем, иә? Онда L-ні бөлейікші. L-ді бөлемін 2-ге. 483-ті бөлемін 2-ге. 241 метр шықты. Міне біздің жауабымызға қол жеткіздік балалар. Сондықтан бұндай есептер кездескен кезде біз математикалық механизм мен физикалық заңдылықтарды сақтаймыз деп болғаны балалар.